міне короче, у меня земляки рассказывают историю. Она самый шустрый, не самый трудолюбивый, да, вот совхоз бұрын болды ғой, совхоз колхоз болды, иә, ол тарап кетті, пай бөлініп кетті, иә. Короче, там механизаторы, которые жили, шаруа, олар қалай білмей кредит алайын деп, короче, біріккен бір ұйымға, да. И сол басқарып жүрген адам, біз осы жерімізді бірге біріктіріп кредит алайық, сол кредитке техника аламыз, семенной фонд, тұқым аламыз деп айтып жүрді да, короче, алдап кетті сол ұйымға кірген азаматтарды. Где-то 30 шақты семья солай кедей болып кетті. Ал басқарып жүрген адам, ол кім сонда? Он самый трудолюбивый, показывается, да, вот по вашей философии. Ол қазір жұмыс істемейді, поляға шықпайды, поляға шығады, тексереді тек қана. Ана ауылдан басқа жерге мүмкіндігі жоқ адамдар, олар соған бағынып, короче, соған істеп жатыр. Соған пайда алып келіп жатыр. И сіздің ойымша, вот тура сондай, короче, кедейлер неграмотные или, не знаю, ленивые стали коммунистами. Да, это в 30-х годах. Да, они же клятву давали. В этом случае, как... не поел, у нас дома ягненка даже не было сиротового. Такой клятву давали, когда коммунисты рядом вступали. Короче, Басеке, вот настоящие... Вот свежий пример зарождения классового общества. Эксплуататоры и эксплуатируемые, которые сейчас происходят на селе. Это все это в Казахстане происходит. Это сейчас происходит в Казахстане, Басеке. В Казахстане происходит. Колхоз был, колхозный директор был. Брат, это вы хотите просто в Казахстане какой коммунизм? У нас декоммуникация. Это политика правительства. Поэтому я вчера... Это не правительство. Ну вот сейчас и получается, что расслоение общества произошло несправедливо. Это вы же делите коммунистам. Это вы же делите на коммунистов. Ряд хотите собирать, партию хотите открыть. Какая нахрен партия? Вы что, с дуба, что ли, рухнулись? Какая партия у нас еще одна? Коммунистическая партия. Мы еле отдалились от этих красных фашистов. Никогда Казахстан не будет коммунистическим. Коммунисты — это красные фашисты. Алло, я что хотел сказать. Вот знаете, вот собачьи бои же видели, да, собачьи бои? Пошел ты к черту, ты сам собака, бля. Какой собака? Я говорю, собачьи бои видели же, да, собачьи бои? Причем тут собака? Коммунисты собаки, что ли? Люди, они тоже... Почему коммунисты? Я тебе за другое говорю. А мы коммунистов обсуждаем здесь. Ты зашел, блядь, собачьи бои видели. Какой собачий бой? Говори как человек. Что хочу сказать, пример. Что ты сразу, собака, мабака, при чем здесь это? Я же собаками никого не называю. Говори. Просто что хотел сказать. Слушаю, давай. Вот собачьи бои есть, вот, кто заказывает бои вот эти вот. Два алабая дерутся. Свыше смотрит, кто там, туда-сюда, и начинается травка. Есть такие тявки, которые так подбегают, так хоп-хоп, укусят и убегают опять. Что хочу этим сказать, то что не надо между собой там начинаться вот этот ругань туда-сюда. А что касается коммунизма, это коммунизм, базар нет там, другой разговор. Я вот насчет этого хотел сказать. Просто чисто так, все по-человечески. Ну ты поддерживаешь, что ли, коммунизм, Виталий? Нет. Честно скажу, нет, не поддерживаю. Коммунизм не поддерживаю. А что ты откуда сам родом? Казахстан я сам. Какой город? Семей. Семей? Да. Қазақша білесің ба? Қазақша сөйлей аласың ба? Блин. Ау. Я чисто просто хотел вот так просто сказать, да, просто свое что-то. Қазақша білесің ба? Мнение просто сказать, а там дальше больше. Қазақша білесің ба? Да. Ай.
Да. Қазақша білмейтін сияқты ғой мынау. Ну, ты вот Қазақша за 30 лет не овладел государственным языком. Почему я знаю, понимаю, почему не овладел. Ну, не отвечай же, вот Знаю, тебя обращаюсь понимаю. на казахском. Ау, Түсінеді, бірақ сөйлей алмайды ғой. Понимаешь, но не говоришь, да? Да он из тех, Вот. который на казахском общаешься, говорит, вот нацист, ты же не видишь, что я русский, по-русски говорит со мной на нормальном языке. У него такой мысль, брат, нацисты сразу это видно по нацисты, человеку. понимаешь? Это не говорится о том, Какой если нацист, говорить блядь, по-русски, какой это нацист? казахский, Если я нацисты. продвигаю Всё. государственный язык, я буду нацистом, что ли? Охренели, что ли, вы вообще нахрен? Ты Нет, что кто говоришь, сказал, Василий кто Девяткин? сказал, что нацисты? Если я Кто говорю сказал, с тобой, что обращаюсь на государственном языке, это нацисты обращаются, да? Вы что, до Почему? того Кто сказал такое? не уважаете на государственный Вот язык? такой, как ты вообще Что думаешь, говорит там, на что нем? говоришь? Сразу нациста приписывает. Обосной, Ты что что я нацист. говоришь Обосной вообще? давай. Ты немножко подумал, что говоришь. Слушай, Ты вообще не Виталий, по теме говоришь. слушай, Вообще не по теме. гражданин Виталий, давай ты Нацисты дай какие-то там обосной вот говоришь, это, всё что я попало нацист. говоришь. Давай соответствуй за свои слова, давай. Нет, кто сказал, что кто-то нацист? Кто сказал такое? Ты кто сказал, сказал? Манас, ты нацист только что. Все Ой, слышали, бой. я слышал. Слышишь, Жоқ, брат, айтқан жоқ, ты айтқан что-то жоқ. немножко у тебя со слухом плохо или как, я не знаю. Ты что-то вообще тему перевернул. вообще Қазақша что-то не түсінемін, туда. сөйлей алмайды ғой, қазақша түсінеді. Менің сөйлей итім алмайды. бар, ол да түсінеді қазақша. Менің итімнен де төмен ғой күндігін. Бұл жаңағы иттің біреуі ғой. Неправильно понял, брат. Түсінеді, бірақ сөйлей Неправильно алмайды. понял. Иттің біреуі түсінеді, сөйлей алмайды. Если мы хотим правильно понять, говори по существу, не мямли, скажи, что есть. Ой, бой, ладно, все, Бог ты хайрно. Ну тогда вали, не бол- съебись отсюда, хули мы, мечешно. Ассалаумағалейкум, жігіттер. уағалейкумассалам. Асылбек, беріңіз. қалайсың, бауырым? Әбеке. Жақсы. Естіп көріскеніме қуаныштымын, эфиріне кіргеніме. Өзім нелерімді постоянно көріп тұрам, комментарий беріп тұрам. Бағана бір немді көрдім, қазаққа 5 нәрсе жоқ еді, жезөкше бар, басқасы бар. Сон жолын қырқу керек қой, соны қалай қырқамыз деймін да. Бар, бізге әкелген нәрсені енді жоғалту керек қой, құрту керек деймін да. Ой, ол қазір қанға сіңіп кетті ғой, біраз уақыт болды ғой келгеніне ол заттардың бәрінің. Біздің болады ғой, әрине қиын ғой. Қазір біздің басымыз енді мынау еліміз екіге бөлініп жатыр. Анау неде стримге шығып жүрген анау Ақбас бар ғой. Қасына тағы да біреу қосылыпты ғой. Орыстарды қолдап жатқан. Путин көт жалақшылар. Иә. Азаматшын Ақбас. Соның қасына тағы да бір жігіт қосылыпты ғой. Ой, шіркін тілдері сайрап тұрады. Әлжан ба? Кім? Әлжан Әлжан Исмағұлов. Исмағұлов деген. Марғұлан Бұланбайды қаматып арыз жазған. Терпила ғой я сол Әлжан Исмағұлов. Сол ма Марғұлан қаматқан? Иә, қазақтарды қаматып жүрген солар осы, қызылдар ғой. Вот ол шірген жұмыртқа настоящий, ол қазақ болса да ол шірген жұмыртқа, оны аяудың қажеті жоқ. Ал Даниярлар, қалғандары, Мұраттар, по-любому біздің ағайынымыз ғой, бауырымыз. Жігіттер, мен соңғы сөзімді айтып, мына ойымды аяқтап, біратла бітіріп шығып кетейін. Сіздерге өздеріңіз қалады, эфир, конечно. Просто былай қараңыздаршы, жай просто айналаға қарайықшы. Неге қазақтар мен өзге ұлттардың ортасында жиі кикілжің болып тұрады? Себебі неге қазақтардың көпшілігі өзге ұлттан төмен тұрады? Ол жасырын емес, ол ашық шындық. Біз сынымызды айтып мініміз